Армыстар, ардақты ағайын, құрметті көрермендер, бұл 7-ші арнадағы Алло, бұл кім? Бағдарламасы. Менің сол қанатымда тұрған 91 тобының солисті Бала. Оң жағымда кей-поп жанрында өзімдік орны бар, қалыптасып келе жатқан әнші. Оушен, Мұхит. Біздің бағдарламамыз 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңді түсіндіре кетейін. Тапсырма берем. Елімізде халқа қызмет көрсететін кез келген мамандық иесіне хабарласып алуымыз мүмкін. Хабарласа отырып, мен мына планшеттің ішінен 10 сөзді айтамын, ұсынамын. Сол сөзді де қатынастырып отырып, егер әр сөзді сәтті пайдаланып, әр сөзді қолдансаңдар, мен әр сөзге 100 ұпайдан 1000 ұпай беремін. Және хабарласып жаңағы жігітті қисынсыз келісімге келіп жатсаңдар, оған 1000 ұпай береміз. Демек 2000 ұпай болады деген сөз. Егер сіз хабарласқан жанның көңіл күйі болмай, сізге балағаттап немесе ұрсып беретін болса, оған біз 250 ұпай сендердің тараптарыңа қосып беретін боламын. Сонымен бірінші кезеңдегі тапсырма түсінікті болса, жігіттер іске көшейік. Дәл қазір кімнен бастаймыз деген сұрақ болатын болса, енді бірінші болып жол көрсет. Дәл қазір сен безендіру бір компаниясына қоңырау шаласың, яғни оформлениемен айналысатын жандардың біріне. Хабарласып, біз жақсы араласатын жолдасымыздың туған күніне орай бір қызды алып қашып бара жатырмыз. Сол досымызға сыйлаймыз сол қызды. Өтініш, сол қызды әдемілеп оформление жасап берсеңіздер, безендіріп, коробкеге салып, жан-жағы не істеп, оюлап. Келістік па? Келістік. Кеттік. Алло. Алло, сәлеметсіз. А мен сізге бір кішкене өзгеше бір немен запроспен хабарласып тұрдым ғой. Бізде Лондоннан досымыз келіп жатыр. Ұзақ уақыттан бері туған күні болады. Соған бізге енді әртүрлі ойлар келді, бірақ соңында бір қызды сыйлайтын болдық. Өздер бір бұрыннан сол саябақтан бір-бірін таниды. Соны бір-бірімен қосайын деп едік қой, алып қашып. Енді бізге сол қызды оформлять ету керек болып тұр. Келісіп тұр. Ол ешқандай бұрыннан таниды екеуі бір-бірін. Отырғызғанда кәдімгідей үлкен болу керек ол, үлкен. Ішінде өзін көк көйлекке кигізіп қоямыз, коробкада көк болу керек. Бізде дайын коробкалар, мысалы олар, бірақ жетпіске жетпіс. Отырып тұрса ғана сияды. Отырып тұрса, жарайды. Сосын үстіне жаңа коробканың сары май жағып, әдейі андай жабысқақ қылып, ана жігіт аша алмайтындай қылыпшы. Содан кейін ана коробкадан шыққан кезде қыз, біз оны пілге отырғызамыз. Одан кейін пілге отырғызбай тұрып, ана қыз виолончельде ойнайды. Виолончель сия ма оған? Иә, виолончель сыйса болды екеуі бірге. Сосын шығады да, сосын ойнап бастайды. Пілге отырғызамыз. Ана балаға тақияны кигіземіз. Одан кейін Юпитер деген ресторанға бірақ. Білесіз ба, қай жерде екен? Қай жерде Юпитер? Тимирязева Шашкина жақта. Хорошо. Иә. Соны мотоцикл сия ма соның ішіне? Коробканың. Білмеймін, ол коробкалар дегенде алдын ала заказ берсек қана табуға болады ғой. Бірнеше коробка алдын ала заказ берсек. Главное бізге коробка ма білмеймін, андай шарик қылып па, бір іші қараңғы болса болды ең бастысы. Сіз маған ертең хабарласыңызшы, мен сізге точно ответін айтамын. Бүгін бәрі жақты көрейін, иә? Рахмет, сау болыңыз. Бір коробканың ішіне бәрін сыйдырдың ғой, виолончель, қыз, мотоцикл. Бұл бірінші кезеңнің бірінші ойыны болатын. Менің ең көп қолданатын және ең жақсы көретін мақалдарым бірі, ол баланың басына туған күн оушының да басына туады деген. Сондықтан саған хабарласуға мүмкіндік бар. Жаттықтырушы болғанда қандай дененің бұлшық еттерін өсіретін? Сен айтасың, өзіңнің жаңа төбелеске қатысатын итің бар. Бірақ сол итімнің соңғы кезде бір-екі төбелесте байқадым, мынау бұлшық еті аз екен. Соны өзің жаттықтырып берсең, бір 30-40 килограмм бір бұлшық ет қосып берсең дұрыстап, ақшаның бетіне қарамаймын, 150 мың мен 200 мың ортасында бере аламын дейсің ғой. Келістік па? Кеттік. Алло. Тренер ма, тренер? Иә, тренажерный зал ғой. Кім керек сізге? Маған тренер керек еді. Короче, менде сізге бір өзгеше бір ұсыныс бар да, тыңдайсыз ба? Короче, мен институтта оқимын, сол жерден танысымнан алған ғойсың нөміріңіз, жақсы көмектеседі деді да, сондай ситуациялар разный. Короче, мен қора жақта тұрған ғой, естіліп жатыр ма?
Я айта бересің. Короче, менде итім бар, итті өлестірем ғой. Короче, итім жеңіліп қалды. Жеңіле береді бүкіл нелерге. И қымыз беремін, басқасын беремін, күшеймейді. И осы жаққа келіп ноутбуктан қарадым мен интернетті ашып. И ноутбукты ашып қарасам, сол жерде осы адамдарға салатын жаңағы стероид деген нәрселер бар ғой, соларды салуға болады екен иттерге. И сөйтіп мышцасын көбейтуге болады екен. Маған бүгін жұмыс істемейді ме, сен ертең звондайсың ба? Бүгін демалыс күні. Ертең звондайсың, просто немеремді шығарып салу керек те ертең садикке. Нешеде жасың сен? Мен жасымда, не дауысымды операция жасатқан просто жарты жыл бұрын. И жасым негізі 55-те ғой. Короче, если келісетін болсаң, таксимен қазырақ барып сөйлесуге болады негізі. Мұғалім болып істеймін де, просто жасым келіп қалған, просто қазір жұмыстан шығамын, сосын барсам болады. Короче, ақша бәрі бар, ана паластың астына тыққан ақша, пенсия бәрі бар просто. Қазір үйге барып картошка ішейін, потом сізге барамын. Сол жерде, короче, соны шешу керек қой. Иттің парадосы қандай? Иттің парадосы сол қазақ алабай ғой сол өзіміз. Ойланып көресіз бе, мен сізге артынан звондайын. Ойланып көргенде сен итіңді ойласайшы, ол болмайды ғой ондай нәрсе. Ой, аға, ол ит қой енді, ол адам емес қой. Келесі апта звондайсыз бауырым. Хорошо, рахмет. Келесі апта звондайын. Сонымен бірінші айналымның қорытындысы бойынша Оушнда 1900 ұпай, ал балада 2000 ұпай. Екінші кезеңінің шарттарымен таныс болайық. Ол екінші кезеңде жай ғана еркіндікке мүмкіндік береміз. Кімге қандай тапсырма? Бірінші болып мен беремін. Бастайсың ба? Yeah. Кеттік ал. Не істеу керек ол үшін? Сенің Человек-паук киімің бар. Сен ательеге хабарласасың да айтасың. Мен Человек-паук киімімді жыртып алып едім. Енді содан Аяз атаның киімін тігу керек болып тұр дейсің. Білмеймін, ары қарай қалай жалғастыратынын, енді соның айналасында әйтеуір. Иә, қосымша 10 сөз бар және 3 минут екенін ұмытпа. Кеттік көрейік, қызық болатын сияқты. Человек-паук бірінші рет звондап тұрған шығар ательеге. Алло. Алло, саламатсыз. Саламатсыз. Ателье ма, ателье? Иә, ателье. Менде бір мынандай жағдай болып тұрған еді. Менде атамнан қалған бір костюм бар еді, Человек-пауктың. Соны жыртып алдым да, енді содан қызыл цвет қол, и содан Аяз атаның киімін тігу керек болып тұр. Короче, бір мероприятие болады жақында, планетаға байланысты, планетарий деген. И сол жерге министрлер келеді да, түрлі-түрлі. Вот, сол жерде кофе ішіп отырып қарайды да барлығы. И ары қарай артынан бәріміз яқта кетеміз. И соларға дұрыс впечатление қалдыру керек та. Ол жерде өзім негізі биологияның мұғалімімін ғой, просто. Сол научный диссертациядан қорғау керек та, сол соған байланысты бір от бір прям олардың несіне қалатындай от неле қалып отыр да. Жаңа айттым планетарий деген, сол космонавттың костюмін алғым келген, бірақ та мамандығым жаңа сәйкес келмейді де биология. Енді соған жаңа Аяз атаның несін сол қақпа қылып па, бір нәрсе қылып тығу керек қой Аяз атаның несін. Или тышқан қылып не қылсақ та болады, но келмейді ау. Давайте ертең келіңіз, жаңа костюмыңызды алып келіп көрейік. Ең алдымен болады, жасай аламыз болады. Сол онда, рахмет, сау болыңыз, ертең онда звондап келем ғой. Молодец, жақсы. Атамнан қалған Человек-пауктың киімі бар еді деген сөздің өзі әдемі естіледі құлаққа. Келісіп тұр ғой. Сонымен 10 сөз пайдаланды, келісті, бұл 2000 ұпай. Сонымен тапсырма, Оушн, сен бересің. Тамадаға звондайсың. Короче, балабақшада банкет істеу керек, кішкентай, кішігірім. Короче, 8 сағат жүргізесің тамада ол. И сен Бэтменнің костюмінде болуың керек қой. Иә. Гонорарының орнына мен қосайын, гонорарының орнына бір бала береміз дейсің да? Артық бір бала бар бізде. Сіз айтасың да, чип Бэтменнің костюмінде боласыз. Өнерге банкетте тамада Бэтменнің костюмін киіп тұру керек. Иә. Алло. Алло, саламатсыз. Алисан. Аман ба екен? Иә. Бізге тамада керек еді, сіз тамада емессіз ба? Я, тамадам, сізді қандай не? Құдалық па, қыз ұзату ма, той ма? Жоқ, бізде мынандай жағдай болып тұр. Бізде балабақшада... Есіңіз кім сіздің бірінші? Данияр. Данияр? Иә, балабақшада бізде мероприятие өтейін деп жатыр. Бірақ соны кәдімгі той сияқты қылып өткізу керек. Ана жерде өйткені үлкен адамдар көп болады, сол ата-аналары көбісі келеді.
Bırak animatörlerin bərine xabarlaşıp çıktık. Şükür oğan kirisi batkan yok. Siz bilmeyin ben kirisiyiz be. Ötken bolar endi tamada siyaqtı, asaba siyaqtı ötküz almaydı o. Bizge endi sizin nömerinizde berdi. Bizge mınanda şart bolıp tır. Batman'ın giyim kiyip, jağ, ötküzüp berseniz degen. Batman'ın giyimi? Ya, Batman'ın giyimin maskısı bolat. Türünüz körünbeyt, akşasını beremiz. Kanday uaqt aralığında bolat dünya? Besine qaray. Kündüz olur, kündüz. Kazım, kazım seyimiz mal tanat pay soyup, jastı şaqtı bəri eski alıp, an jerde ötküzeyin dep atır o. Arkan tartıs bolat. Sonda men, qalay dep adachi men, sol jerde men Batman kostümümen anday jürgizu kerek ma sonda? Ya, animator siyaqtı bolasız, bırak tamadan jumısın atkarasız o. Мен өзім бұғының киімінде боламын, қасыңызда былай жай. Мен аниматорды боламын, менде аниматорлар келіспейді. Жоқ. Мен сол балабақшада балам оқиды, сол балама сюрприз жасайын деген ғой. Негізі киноға түсем өзім. Не? Адал дос деген фильмді көріп пе едіңіз? Қандай? Адал дос. Адал дос. Жоқ, шамасы мен бұрдыр екен маған, бір түсетін сол просто. Ya onda aksiyonu da normal bu. 200'ün şaması koy indi. 200 az mı? Kança indi? Albomunuzu açıp karar veriniz indi. Kança? Minimum 1000 dolar indi. 1000 dolar? Batman'ın kostümünün şu. Batman'ın kostümünün. 300 bin jete mi? Zor 1000 dolar konkretno. Çeret çaksın. Zor aksiyonu konkretno. Zor aksiyonu konkretno. Zor biz... Alo, alo. Alo, ya. Sol. Жақсы болыңыз. Жалпы келіскен мен аяқ жағын түйіндей алмадық. 7 сөз қолдандың, келісе алмадың. 7 сөз қолданғаның бұл 700 ұпай. Ал уақыттан тыс сөйлескеніңе біз 100 ұпайды алып тастаймыз. Сонымен бар жоғы 600 ұпай сенде. Бұл үшінші кезең енді сәл өзгеше. Мәселен, сен өзіңнің өмірдегі, осы өнердегі жүрген жолдастарың біріне хабарласуың керек, бірақ ол сен хабарласқан жан елге танымал адам болатын болса, ол тіптен керемет. Бірінші болып тапсырманы орындайтын бала өзің. Кімге хабарласамыз? Ерболат аға. Ерболат аға хабарласамыз. Жақында топтан кететінің жайлы айтасың. Жайдан жай кетіп баратқан жоқсың. Сен үйленейін деп жатсың. Сол себепті де кетіп бара жатсың, қатты ұнатып қапсың, сүйіп қапсың Кәмшат Жолдыбаеваны. Яғни, сонымен хабарласып көрейік, не дейді екен, ерекен. Алло. Алло, Ерболат аға, қалайсыз? Жақсы, жақсы, өзім. Шүкір, болат. Қолыңыз бос па, сөйлесе аласыз ба? Иә, айта бер. Аға, мынандай жағдай болып тұр. Мен топтан кеткім келіп отыр. Құмаш шеф. Жоқ. Просто шаршап кеттім өнер, там өлең айту, анау мынаудан кішкене станоктың алдына тұрып, кішкене жігіт құсап, жұмыс істеп деген сияқты нәрселермен айналысып. Кәдімгі өмір сүргім келіп отыр. Сен так ета өмір сүріп жүрсің. И саған сенбеймін. Себебі егер бұндай үлкен бір айында қозғалсаң сен телефон айтпаушы едің, маған келуші едің. Сіз енді Алматыда емессіз ғой, сол үшін хабарласып тұрмын ғой. Мен Алматыдамын. А, келдіңіз ба? Жарайды онда, келемін десең. Жақсы, сау болыңыз, Ерболат. Болмады. Айта алмады. Бірақ енді бір сөзді есептейміз. Енді ойын ғой, ойын болғаннан кейін алдауға да болады не. 100% сенде. 100%. Бақандай 100% кім береді? Кезек сенде ошын. Кімге хабарласамыз? Рейге хабарласамыз. Онда өзің тобыңдағы, я өзіңмен бірге ән шырқап жүрген жігітке былай дейсің. Жақында Жаралы сезім 2 түсірілейін деп жатыр. Сол жерде екеумізге рөл ұсынып жатыр. Киноның барысында екеуміз үнем таяқ жей береміз. Бірақ кейбір жерлерінде шашымызды тап-тақырып алып тастау керек. Алло. Бірақ қалайсың? Жақсы, өзің қалай? Жақсы.
жаңа Ерболат ага келип сүйлөшкөнбүз го. Э. И андай приложение айтты да, то что фильмге түшүргө чакырып атыр экен. Кимдир? Кыш бир режиссер аты жаңа эсине чыгып кетти. Кыш жарал сезим деген брат сен фильм билесиң го? Экибиздин темабыз бирдей го. Көргөсүң го? Жарал не дейди? Жарал сезимчи баягы. Алматы алакандагыдай деген фильм бар го. Э. Кыш сонун экинчи частын түшүрүн деп атыр экен. Короче, фантастика, там вертолет, мертолет, деген нәрселер болады ішінде. Короче, ол жерде сен біреудің күйеуі болып ойнауың керек. Именно мен ба? Иә. Ал мен жаңа айттым, вертолет болады. Мен парашюттен секіретін адам боламын да, короче, типандай бір артында лакача жасайды, Антарктидаға барып келеміз. Короче, сол жақта секіреміз ғой парашюттерден. Короче, съемка уже не үшін айтып отырмын, просто келесі апта басталады дейді. Bilmiyorum ya, yine dayıttır o, yine dayıttır. Karışı, paraşütle sekiremiz, kran degen, spetsinazın nesi bolamız o karışı, bir tavuk olamız, Kogaspan'dan sekiremiz o karışı. Kogaspan degen ölüm yeni birge. Kumaşı. Ay, işte brat, ta bir mini var, ne işin ayıtı var mı sana? Brother, zara alçayım diyorsun be. E karışı, o yerde işte şaşımızı takırlap alat prem, o yerde şınay. Короче, шашымызды тақырлап алады, потом торт бар ғой, торт творкпен басымызды творкпен жағады да, потом тортқа тығады ғой басымызды. Короче, бачысын шығарып ұрады фильмде. Это типа как сценарий ма? Иә, бірақ жақсы ақша төлейді екен де, соны айтып отырды. Короче, ақшаны өзіміз аламыз и прям жақсы ақша төлейді. И короче, фильм басында түсеміз асында. Чёрт боламыз ғой бір сөйлеп кеткенде. Бірақ... Иә, просто әзіл фильм ғой, сосын сондай да, ол серьезный фильм болса түспейсің ғой конкретно. Сейчас. Что, сегодня не? Я, бірақ кесей айтамын, кесей, давай. Давай. Сенген жоқ, сақтап тұрмын. Сенген жоқ, сондықтан бірақ енді сен 10 сөзді іске асырғандықтан саған 1000 ұпай, 1000 ұпай. Сонымен біздің үш кезеңде осымен аяқталды, алда қорытынды. Сонымен қорытындылайтын болсақ, менің оң жағымдағы Ocean-да 4900 ұпай. Ал балада, балада 2700 ұпай. 2700 ұпай. Сонымен құттықтаймын, сен жеңіліс таптың, құттықтаймын, сен жеңдің. Сонымен бүгінгі бағдарламаның өрбуі осылай болды. Жалпы жеңіске жеткен Ocean, жеңілген бала, жүргізген мен. Көріскенше. Рахмет. Көріскенше. Рахмет.